Байқоңыр ауданының құрылғанына 5 жыл, атаулы мерейтой мен Астана қаласының 25 жылдығына орай шаһар тұрғындары мен қонақтарына мерекелік концерт ұйымдастырылды. Расында бұл аудан аз уақыттың ішінде елордадағы елеулі өзгерістердің бастамашысы бола білді. Экономика, құрылыс секторы жаңаша жұмыс істей бастады. Көші-қон процесі өзгерді, сәулеті де сән беріп тұр. Мұндағы бірқатар нысан әлемдік деңгейдегі ғимараттардан кем түспейді. 5 жылдан бері барлық ескі аймақтағы қаланың шеткі аймақтарында бұрын болмаған бұрлық барлық абаттандыру жұмыстары, кәріз жүйелерін ретке келтіру, су мәселесі, электрмен жабдықтау мәселесі барлығы қазіргі күні қолға алынып жатыр. Салтанатты шара барысында осы ауданда еңбек етіп келе жатқан түрлі сала мамандары да марапатталды. Көп балалы аналарға алтын және күміс алқа табысталды. Барлық бүгін марапат алған азаматтарды құттықтаймын. Ортақ игілікте жаңағы атқарып атқан жұмысымыз жемісті болсын. Ғарыш орталығының аты берілген ауданда 240 мың тұрғын бар. 5 жылда нұрлы жер бағдарламасы аясында 25 үй жөнделді. 200-ге жуық аула абаттандырылып, 30 мың түп ағашы егілген. 92 көшеге орташа жөндеу жүргізіліп, 20 жабық аялдама орнатылды. Бұл тек әкімдіктің ғана емес, халықпен етене жұмыс істеп жүрген түрлі сала мамандарының еңбегі.